Австриядағы Қазақстан елшілігінде түрлі дін өкілдері бір стөл басына жиналды. Бұл жолы дипломаттар ислам мен терроризмнің еш байланысы жоқ екенін түсіндіруді мақсат еткен. Еуропадағы шиеленіс, Франциядағы террорлық әрекеттер осы шараны өткізуге себеп болса керек. Кездесуге қатысушылар қан төгісті ұйымдастырған қылмыскерлердің ислам атын жамылып, зұлымдық әрекеттер жасап жүргеніне сенімді. Бірнеше ұлт пен ұлысты бір шаңырақ астына ұйыстыра білген Қазақстанның көпке үлгі болған тәжірибесі де жиын барысында сөз болды. Барлық діндердің мақсаты бір, ол бейбітшілікті сақтау. Қазақстанда 5-ші рет өткізілген әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезі өте маңызды. Себебі форум діндерді бір-біріне қарсы қоюға емес, керісінше диалог құруға үндейді. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаевтың рөлі зор, себебі Қазақстан президенті бұл бастаманы көтермесе, аталмыш кездесулер болмас еді деп ойлаймын.